Хадиша сияқты маза. Қайда? Ей! Тоқта! Не болды? Не болды? Ой, ай! Аяғымды жылан шағып алған сияқты. Қай жеріңді? Аяғымды. Ай, сенің аяғың мініп тұр ғой. Мынау мойын ғой. Ай, мынау жылан емес, маса ғой. Ой. Уф, Енді. туф. Мынау шыбын шіркейдің арасында не істеп жүрміз? Үйімізге қайтайықшы. Балық тұр күтесің, былай тұр. Болды, үйге қайтамыз. Ертең Асанды мектепке дайындаймыз. Жүр. Қайтса, қайтайын. Жүр де үйге қайтайық. Үйге? Қайда? Иә? Ей, құрдас. Ей, құрдас, қайтайық үйге. Ай, Енді келдік қой. Кәуап пісіп қалды. Құрдас. Жүр, ертең Үсенді мектепке дайындау керек. Тез тез жиналайық. Қайтайық. Демалып үлгермедік біз. Келіңдер, отырыңдар. Қайтамыз ба? Үйден жейміз, иә. Көліктің ізі. Осы жолмен бара берсек, үйімізге жетіп аламыз. Болды, уайымдама. Жоқ, Асан, осында қаламыз. Жоқ, Ата анамыз қайтып айналып келіп алып кетеді бізді. жоқ. Маған әкем айтқан, Ей, не істеп жатсың? Әкем айтқан, адам адасса, бір орында тұрмай бала жүріп тұру керек. Жоқ, мынаны істе. Енді орманда өрт болады ғой. А, иә. Өшіріп кетпейміз бе? Мен сөндірдім ғой. Тағы да қалып қойған бір үйде. Сен қорқамын, қайтайықшы. Қорықпа. Мен бар да, қорықпа. Ей, не істеп жатсың қоқыстың қасында? Біз не, қаңғыбас болып кеттік па? Жоқ, а, досым. Енді Маған әкем айтқан. Біз қаңғыбас емеспіз. Маған әкем айтқан, керек заттың ауырлығы болмайды деген. Мына заттардың бәрі бізге қазір керек болады. Үйімізге жетіп сен алған бұл жерде біреулер бар сияқты. Сен тұршы. Не болды? Мына жерде біреулер жүр. Ешкім жоқ. Ей, рас айтамын, біреулерді көрдім мен. Ей, ешкім жоқ мұнда. Біреулерді көрдім бұл жерде. Келе жатыр. Келе жатыр. Асан, Асан. Айттым ғой, біреулер жүр деп. Асан, не істейміз енді? Білмеймін, келе жатыр. Бүгін мына мазарда Ей, сен жақтан келеді. Ой, бісміллә, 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 бісміллә. Ей, Ей, не дедің? Айт, айт, айт. Бісміллә, бісміллә. Көрдің ба? Не, айтып көрейінші. Қорқады, сен айтып көр енді. Бісміллә. Айт. Ей, Ей, бісміллә. қаттырақ айт, ей, бісміллә, бісміллә. Қаттырақ айтпайсың, сол кезде қорқады. Кеттік, қуып Жүрейік, жіберейік. қой. Бісміллә. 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 Аумин, Бісміллә. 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 Үлкендер осы айтады екен, иә? Иә, айттым. Күндер бекер Е, айтпаймын. Асан. Не? Мен ештеңе білмеймін. Аңғалаған елестер анау, бүгін осы мазарда түнейміз. Әкемдікі қармақ. Ей, болды, жылама. А? Аламыз қазір, бәрін тауып аламыз. Бүгін осында түнейміз, иә? Иә? Ой, қорқамын мен бұл жерден. Енді қайда түнейсің? Мен қайтамын. Бар онда, қайт. Сен елестер алып кетсін. Алып кетпейді. Менен қорқамын. А, бісміллә, бісміллә. Шықпадың ба сыртқа? Қорқамын мен. Ана, одан да сен ағаштарды алып кел, қазір отын жағамыз. Сен маған қарап тұршы, қорқамын мен, келіп қаламын. Қорықпашы. Бұл қолданбаймыз. Өйткені тілсіз жау қауіпті. Мә, тоңып қалдым. Ай, ей. Не болды? Күйдіріп алдым. Абайласаңшы енді. Сен, мен шөлдеп келіп тұрмын. Ей, айттым ғой саған, керек заттың ауырлығы болмайды деп. Мә, ішіп ал. Ішіп ал, шығайын. Ей, Қатты шөлдеп қалыпсың ғой. Иә. Мә, Үсен, түн болып кетті, қайтайық. Қайтпаймыз. Не істейміз? Осында түнейміз. Түнейміз? Маған әкем айтқан. Адам адасса, осындай мазарға келіп түнеу керек деп. Сонда біздің ата бабаларымыздың аруағы қорғайды. Ей, Үсен, ұйықтама, қорқамын мен. Үсен, ей. Асан! Ей! Асан! Асан! Ай, тұр! Ей, біз қайдамыз? Ей, біз қайдамыз? Білмеймін, мазар қайда? Кім алып кетті? Кім? Келесі бәрін алып кетті дейді. Айттым ғой мен. Біз қайда жүрміз? Бәрі бар, адамдар жүр. Жүр, барайық, әкеміз көргенше сұрайық. Кеттік. Жүр. Келіп тұрмын ахо. Ей, тиіспе маған. Сәлеметсіздер ме, балалар? Тиіспе маған. Ай, тентек болмаймыз. Ұстаз келгенде тыныш отыру керек. Бүгінгі өтетін сабағымыз өлеңді қалай оқу керек. Мысалыға, менің жазған керемет өлеңім «Кел, балалар, оқылық». Ай, не болды? Бөле берме, ұстазды бөлуге болмайды. Аха. Оқығанды көңілге ықыласпен оқылып, ойласаңдар, балалар. Ай, не болды, кім? Ай, бала, не істеп жүрсің? Үсен, берген. Сабақ қайда? Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Ай, бар болыңдар. Бұл кімнің ауылы екен? Иә. Ол атақты Балқожа бидің ауылы. Өздерің қай ауылдансыздар? Біз Астанадан келдік. Астанадан келдік. Астана? Иә. Сіздің түріңіз таныс екен, атыңыз кім? Бұл кісі біздің ұстазымыз Ыбырай Алтынсарин болады. Ыбырай Сарин? Кітаптағы Ыбырай Алтынсарин атасыз ба? Мәссаған, қалай? Ата деме. Ата емес ол, ұстаз. Ұстаз деп сөйлеу керек. Мен Асан. Өздеріңнің есімдерің кім? Асан мен. Мен Үсенмін. Ата, біз адасып қалып едік, үйімізді таппай жүрміз. Адасып? Адасып Иә. кеттік. Асан мен Үсен. Иә. Кәдімгі мен жазған Асан мен Үсенсіңдер ме? Сіз жазған? Жазған? Сендер әлі күнге дейін адасып жүрсіңдер ме? Сонда Ей, барлығын жазып қойдым ғой, қалай бару керектігін. Ата, тұра тұрыңыз. Сонда бізді адастырған сіз ба? Не болып кетті? А, ендеше қазір менің мына білімді, тәртіпті, оқыған, әдемі, сұлу оқушы қыздар сіздерге көмектеседі, жарай ма? Ата, өзіңіз көрсетіңізші, ата. Тәртіпті? Мыналардың тәртіпті. Қолым тимейді. Ұстаз, Ұстаз, өзіңіз тоқтаңызшы. көмектесіңізші. Өздерінің түрлерін қарашы. Не болыпты? Сырттан қашып жүрген сыртқар балалар сияқты. Ей, өздеріңе қарап алыңдар. Иә. Түрлерін қарашы. А біз сендердің ата аналарың қайда екенін білеміз. Қайда? Рас па? А олар ана жақта, үңгірде. Жүріңдер, біз сендерге Үңгірде. көмектесеміз. Жүр. Иә. Ей, тұршы. Ей, не? Мен сеніп тұрған жоқпын мына үшеуіне, бізді алдап кететін сияқты. Ой, Үсен, адам баласына сене білу керек. Бір жағынан үңгірдің ішін көрейік. Жүріңдер. Жүріңдер, қыздар. Қайда олар? Білмеймін. Ойбай. Айттым саған, арттардан ермей ақ қояйық деп. Әне бізді тағы алдап кетті. Қайда? Ой, Мә, мына жақ ұйқасы жаман екен, иә? Е, жаңғырық шығады осы. Асан, Мәссаған, мынау қай жақ? мынаны қара. Мына қара, суреттер. Асан, мынау жер асты үңгірі ғой. Мәссаған. Маған әкем айтушы еді, осындай жерде қазына жатады деп. Мүмкін, біз бір ғылыми жаңалық ашатын шығармыз, Асан. Мынаны қара. Мәссаған. Мына жерден шыға алмаймыз біз жердің астынан. Бәрі сенің кесірің. Ей, Менің әкем, менің әкем деп. Ей, сенің әкең жер түбі туралы бірдеңе айтты ма? Ей, қайта сол менің әкемнің айтқан ақылдарының арқасында біраз қиындықтан шыққан жоқпыз ба? Не болды саған? Менің әкем, менің әкем. Қайта менің әкем көп нәрсе үйреткен маған. Не? Сен үндемеген, сен үдеп барасың ғой. Мә саған. Ай. Осырана ма? Сен мынау кім? А? Мына жылан тұр ғой, мына жылан тұр ғой. Асан, біз жер асты патшалығына келген сияқтымыз. Сен қорықпа. Маған әкем айтқан, жыландар өздерін қорғау үшін билейді деген. Билейді? Мына міне. Олар бізден қорқып тұр, қара. Мұнда не істеп? Ой, мынау кәдімгі адамша сөйлейді ғой, естіп тұрмын. О, адамдар, не жетпейді осы сендерге? Бізге бәрі жетеді. Неге үнемі бір бірлеріңді жұлмалай бересіңдер? Сен өзі ғой. Біз адасып кетіп, үйімізді таппай жүрміз. Мұнда қайдан тап болдыңдар? Білмеймін қалай тап болғанымызды. Біз адасып кеттік. Адасып кеттік, иә. Сендерді босатуға менің құзырым жүрмейді. Оны жер астының патшасы Неге күлесің? Бапы хан шешеді. Бапы хан! Қаш, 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 Бапы хан. Ей, бәсе, сақта. Асан. Де, мына жерде адам баласының есі шығып мазам. Кешіріңіз, кешіріңіз ғой. Кешіріңіз. Ей, Уа, жер астының иесі, жыландардың киесі, бар байлықтың бастауы, әбестіктің қаршауы, алтындардың атасы, мың мың жаса, Бапы хан. Қызық іздер, Аты қандай ұзақ. Аты ұзақ екен. Сөйле кәні, әділетті уәзірім. Уа, жер астының иесі, соншама ғасыр Ей, жақындама. Жер астына екі адам баласы тап болды. Басына сауға сұрайды. Не сұрайды? Сауға. Сауға? Иә, өтірік. Ей, Не істеп жүрген адамсыңдар? Біз ата анамызды адасып қалып едік, бізге көмектесіңізші, өтініш, жіберіңізші бізді. Үсен. Жіберіңізші. Не қорқып тұрсың тізерлеп? Олай жасама, қорықпа. Өтінеміз, бізді жіберіңізші. Ей, Асан, А? ей, адам баласы. Мен сендерге сенбеймін. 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 Айтсам. Егер тірі құтылғыларың келсе, менің бір шартым бар. Қандай шарт? Кез келген шартыңызды орындасай бірінші. Енді айтсаңызшы енді. Осыдан үш бел атсаңдар, Қанша бел? Үш бел атсаңдар, қанша? Үш деймін, үш. Ай, ай. Үш бел атсаңдар, Темірханның елі бар. Кімнің? Темірханның. Сол Темірханның еліне менің шықтың ау. Ысылдамай қалай бере салмайсың? Кеше шықпай қалып еді. Осыны жеткізіңдер. Мынау қай тілде жазылған мынау? Бұл не? Хат. А, ол жақ- Темір ханға осыны жеткізіңдер. Ол жаққа қандай маршрут барады? Мына тұрған алып ағашты көрдіңдер ме? Иә. Осы алып ағаштан ұста. Көздеріңді Көзіңді жұмсаңдар, Темір хан еліне жетесіңдер. Еске сақтап алдың ба? Иә. Өзімді жұму керек екен. Басым айналып кетті ғой. Жеті қат жер асты, жеті қат көк аспан, ортасында қара жер. Өзіңе кім тең келер? Мың-мың жаса, Темір хан. Уа патшам, бәленбай мың жылдан кейін біздің әлемімізге екі адам баласы тап болды. Сізге айтар даты, әкелген хаты бар екен. Шойынқұлақ! Адам баласын алдына келтір. Саламатсыздар ма? Ана Сейфуллин жолбарыс. Хатты оқы. Ей, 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 сен, ей. Ей, ой. Ей, сен не болды? Сен. Ей, не сен? Бүйтіп қалдым, өз өзім егер. Бүйтіп қалдың ба? Қадірлі Темірхан, жер асты әлеміне екі адам баласы келіпті. Өздері адасып жүріп тап болдық дейді. Бірақ мен адам баласына онша сенбеймін. Мен де сенбеймін. Олар қазір өзгерген. Мүмкін, бұлар арнайы жіберілген тыңшылар шығар. Әлде диуана, әлде пері. Оның анық қанығын тексеруге сіздің құдіретіңіз де, билігіңіз де жетеді. Егер сөзі рас болса, жер бетіне аман сау қайтарыңыз. Өйткені жер әлеміндегі ең қауіпті жау адам. Дұрыс айтады. Ал сөзі өтірік болса, әділ жазасын берерсіз. Құрметпен, жылан патшасы Бапы хан, арқар жылы. Шойынқұлақ! Тексеріп, бір хабарын беріңдер. Болады. Сен бірінші. Біз өтірік айтпаймыз. Ештеңе жоқ менде. Кім бірінші? Мынау бала бірінші. Біз өтірік айтпаймыз, аға. Ерге. Мынаны бас аяғыңмен. Келесі. Оларды өзімізге алып қаламыз. Өздері сондай сүйкімді. Анау Асан өте ақылды, ал Үсен болса сондай батыл. Бәрі дұрыс па екен? Еш жерім ауырмай ма? Тақсыр. Тақсыр. Бұлар мына балапандар расында адасып қалған балалар. Иә, адасып қалдық біз. Иә. Бұлардың ешқандай бөтен ниеті жоқ. Иә. Дат тақсыр, оларды жіберуге болмайды. Олар біздің барлық құпиямызды біліп алды. Ештеңе білмейміз. Білмеймін. Оларды жібермеңіз, тақсыр. Жарайды, жарайды, болды, болды, тынышталыңдар, сабыр. Неге шулап айғайлайсыңдар, а? Шуламаңдар. Тыныш, тыныш. Шойынқұлақ! Сен мына меймандарды жайғастыр. Ал біз ақылдасып келейік. Иә. Ақылдасып келейік. Ақылдасатын несі бар, біз рас айтып тұрмыз. Біз адасып кеттік. Өзге отырдым шайқылар. Жібере салыңызшы. Дұрыс. Жүріңдер, жүріңдер, артымнан еріңдер. Жүріңдер. Шойынқұлақ аға, анау Мәссаған, кім? Анау дәу ұйықтап жатқан. Шойынқұлақ. Анау кім ұйықтап жатқан? Дәу, кім анау? Саққұлақ. Асқарта өзендерден, алуан алуан кезеңдерде ешқайда шегінбей, ешқашан шегінбей. Бізде Сонда бізде де Марвел комиксіндағыдай қаһарман кейіпкерлер бар ма? Әрине бар. Е, сен біле білсең, бұлар жаңа сен Марвелдағы комикстегі кейіпкерлерің бар ғой. Иә. Солардан ерте ауыз әдебиетіне тараған. Сонда қалай? Марвел бізден ұрлаған ба? Солай болып тұр ғой. Анау кім бар ғой, Марвел деген дәу жасыл халық. Иә. Сол біздің таусоғарға ұқсайды. Иә. Көрдің бе? Анау Аквамен бар ғой. Иә. Сол біздің Көлтауысар сияқты көлдің Иә, бәрін иә, жинап. Ей, анау. Тыныш, тыныш. Сәлем, сәлем. Сол Флэш бар ғой. Сосын айтты. Сәл ерте шықтың. Ай, біз ақылдасып болдық. Иә. Бізде анау жерлеріңізді көрдік, бәрі күшті екен. Күшті, көз тояр емес, бәрі жақсы екен. Әдемі қылып. Ей, Енді рұқсат болса, біз жүре берейік, ата анамыз іздеп қалып кеттік. Қайда кетіп бара жатсыңдар? Үйге. Сендер көрмеген қызықтар әлі көп. Қалағандарың шашатыңдар. Пейілдеріңізге рахмет. Үйге барып жатайық. Тоқта! Қайда барасыңдар, а? Бізге үйге қайту керек, бізге. Иә, үйге. Ой, Мұның үстіне Темір хан. Алыңдар. Сіз хан емессіз бе? Сіз бізге сөз бергенсіз. Егер рас айтсаңдар, сендерді босатамыз деп. Иә. Мұныңыз ұят екен енді. Хан деген тек сөйлемейді. Егер мұнымызды жер үстіндегілер естісе, атаңызға кір келеді. Иә. Сол үшін біз қайттық. Ей, Тоқта. А, жарайды, жарайды, тыныш, тыныш, шуламаңдар. Тыныш. Енді шулай бересіңдер. Айғайлама. Жібер. Ай, шойынқұлақ. Сен мыналарды жолға сал, ал мен тағы да ойланып келейін. Немене ойлана бересіз? Ойлап. Жарайды, жарайды. Ай, Асан. Ау, сол қолынан ұста. Сен оң қолынан ұста. Тақсыр, аяғыңыз жыбырлап жүріңіз, кеттік ана жаққа. Тақсыр, жүріңіз. Патшаның бұйрығын орындамаймын. Оларды өзіме алып қалам. Жүргіз. Біреу тоқтатқандай болды ма? Солай болды бізге де. Батырлар, батылдар, келіңдер. Не боп қалды? Мына жалмауыз кемпір мен жезтырнақ тағы да бір нәрсе бүлдірмек ойлары бар. Бұл екі балақайға біздің көмегіміз керек пе? Әрине, ақымақ. Біз көмектеспесек, кім көмектеседі? Олай болса, кеттік. Тайсалмай өтеміз, жеңіске жетеміз, өйткені біз батылмыз, батырмыз. Жиналсын, барша жасы қиналсын. Рахмет сізге. Көп рахмет, батырлар, құтқардыңдар. Асан, Үсен, егер де тағы да қиындыққа жолықсаңдар, мына аса таяқ сендерге көмектеседі. Аха, аса таяқ. Тайсалмай өтеміз, жеңіске жетеміз, өйткені біз батылмыз, батырмыз. Мәссаған. Жақсы. Ай. Торша бұр, борша бұр. Мұңғақ. Не айтқанын түсіндің бе? Мен дым түсінбедім. Білмеймін. Көйлек түркі тілінде сөйлеген сияқты. Зыңғақ, мұңғақ дейді бірдеңе деп, иә. Мынаны Мынаны не істейміз? Мынаны жерге ұрсын деді, иә? Жерге? Иә, кел. Көрейік, кел. Бір, Екі, үш. Тағы да, тағы да. Кет. Не өзгерген? Уа! Мәссаған! Сен мына не екенін білесің бе, Асан? Мынау ма? Иә. Қазір айтамын. Бұл Жақсы. бәйтерек. Иә, Астанадағы ма? Жоқ, қайдағы Астанадағы? Ертегі әлеміндегі самұрық құс ұя салатын алып бәйтерек осы. Жарайсың, Дұрыс па? Асан. Сен ақылды болып бара жатсың. Иә, сенің арқаңда ғой. Самұрық құс қайда екен? Білмеймін оны. Асан, А? ана жақтан біреулер қашып келе жатыр. Кім ол? Білмеймін. Ой, болып бара жатыр. Ей, Қаш, кішкентай келе балапандар. жатыр. Қаш. Не болды? Ой, сен балапандарға көмектесуіңіз ба? Көмектесу керек. Балалар, балапандарға көмектесейік пе? Тұра тұр. Сен осында тұр. Мен ар жаққа кетемін. Ой, маған тұр. Мен саған қазір айтамын, Асан, не істеу керектігін. Асан, құйрығынан ұстап ал. Құйрығынан? Қазір күте тұр. Қазір. Сәтті пайдалан. Енді ұста. Мә. Кел. Қазір мен Так, сені- так, так. Ай, ай. Сен қорқап не істейміз? Балалар, бізге көмектер қажет. Жерді аяқпен ұрыңдар, балалар. Кел, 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 кел. Асан, құйрығынан ұста. Тартамыз, балалар, тартамыз. Кет. Кет. Құйрығы, құйрығы алып қойды ғой. Біз жеңдік. Біз жеңдік. Аса таяқтың күшін ай. Самұрық құс ауырып қалған ба? Ой, бір қанатты самұрық құс. Самұрық құс ауырып қалыпты ғой. А, бұл айдаһармен төбелесіп, бір қанаты зақым берген ғой. Иә. Бір қанаты зақым берген. Иә. Ой, Мәссаған. Балапандарым, Бір қанат тағы зақым аман екенсіңдер. Бірақ мына жерден адам баласының иісі шығады ғой. Анашым, анашым, сіз білесіз бе мына жерде жаңа не болғанын? Бізді жылан айдаһар жегісі келді. Оп! Бірақ бізді Асан мен Үсен құтқарып қалды. Үсен екен. Асан мен Үсен, Асан, Үсен, анашым. Балалар, сендерге көп рахмет. Оғаш. Бірақ мына жерде не істеп жүрсіңдер? Біз адасып кеттік. Иә, Ата-анамызды таппай жүрміз. Өтінемін, бізге көмектесіңізші. Шаршап кеттік. Мен сендерді ғарыш кеңістігіне дейін жеткізе аламын. Ғарышқа? Бірақ одан кейін өздерің жетесіңдер. Мейлі, осы жерден шықсақ болды, иә. Ары қарай жолды өзіміз тауып аламыз. Иә. Балалар, мен қазір жерге қонам. Сонда келіп менің екі қанатыма мініңдер. Жақсы. Кеттік қазір. Балалар, көздеріңді қатты жұмыңдар. Неге? Егер діттеген жерге жеткенше көздеріңді ашсаңдар, көздерің ағып кетер. Жарай. Біз келдік па? Асқар тау мен өзендерінде, ауан ауан кезеңдерде, тайсалмай өтеміз, жеңіске жетеміз, өйткені біз батырмыз, батылмыз. Көп әлі күш от лауласын онымызда. А? Ей! Ей! Тыныштық па? Мыналар кімдер? Олар алты құрақшы. Алты? Мәссаған! Енді қайтеміз? Бірақ әдемі екен, иә? Жүр, жақындап Әдемі, қарайық. әдемі ғой, тұра тұр. Мен қорқып тұрмын оларға жақындауға. Неге, әдемі ғой? Арам пиғылдары бар сияқты. Ей! Ей! Тұр. Жүр, жүр, Асан, қаш! Менің дүрбім қайда? Менің дүрбімді қайда тастадың? Сенің дүрбің ба? Мен бағана көргенсің. А, міне. Міне. Тиіспе. Көріне ма? Көрінбейді ме? Жүр, ана жақтан іздеп көрейік. Тиіспе дүрбіме. А? Кім бұл? Не істеп жүрсіңдер? Кім сөйлеп тұрған? Кім? Кім? Сен ба сөйлеп тұрған? Сен ба? Кім шулап Ой, сен кішкентай баласың ғой. Шатағыңдар, а? Қайда? Ой, шуламаңдар, ой, ой, болсын, ой, болсын. Қай жақта? Тура қарасаңшы, тура қара. Ассалаумағалейкум, ата. Ассалаумағалейкум. Бар болыңдар. Ой, қайда жүрген пендесіңдер? Не істеп жүрсіңдер? Біз ата анамыздан адасып, сосын осы мазарға түнеге. А, сіз осы мазардың иесі, әулие атасысыз ғой, иә? Әулие ата. Иә. Иә, иә, иә. Айттым ғой саған, аталар бізді аруақтар қорғайды деп. Иә. Ата, біз үйімізден адасып кеттік. Иә. Сосын көрмеген жеріміз жоқ, жердің астына кірдік, үстіне бардық, ағашты жараладық. Енді міне, әлі таппай жүрміз үйімізді. Біраз нәрсені көріпсіңдер. Иә, біраз нәрсе. Адасқанның айыбы жоқ, қайтып үйірін тапқаннан соң дейді. Күшті сөйлейді екенсің, ата. Сен А, өжет, ержүрек екенсің. Иә. Ал сен өте ақылды екенсің. Біреуің Асан, біреуің Үсенсіңдер ғой. Мен Асан. Мен Үсен. Шатастыра беремін, басым айналып. Ай, менің таяғым көрмедіңдер ме? Таяқ? Міне, Ай, бізге бұны кім берді? Батырлар берді. Иә, ой, батырлар сен берді. ойнап жүр балдар. Иә, балдар. Мына өмірде қайратты адамға жақын болатын дос бар ма? Ол сенің ақылды жан досың. Бір-біріңді қолдап, бірің ақылды болып, бірің қайратты болып, аман есен жеткенсіңдер. Ата. А, Біз осы жерге келгенге дейін көрмегеніміз жоқ. Бәрін көрдік, қиындықты да бәрін. Енді сол көргендеріміздің бәрін тағы да бір көрсетіңізші. Е, мына тұла бойға біткен бабыңды сынап тұрсың ба, әлде көрсем, білсем деген құмарлықпен сұрап тұрсың ба? Алдымен соны шешіп алайық. Ата, мен көрсем, білсем деген білімге құмар баламын. Е, ендеше білімге құмар балдарға мен көмектесем. Иә. Сендер де білімге құмар балдарсыңдар ма? Жақсы оқисыңдар ма? Көрсетейін ба тағы? Иә, деді. Онда тағы 2 сағат отырасыздар, басынан бастайық. Е, ата, Ой, жоқ. А, қысқасынан аяп салыңыз. қысқасынан ба? Ендеше мына аса таяқпен қызықты жерді тағы да көрсетейін. Мен 3-ке дейін санаймын, бәрін дайын болды. Бір-бірін қолдарын ұстаңдар бәрін. Қаттырақ. Ұстаймыз. Көздерін жұмамыз. Ұйықтап Көзді қалмаңдар. жұмамыз. Ал, 1, 2, 3, көреміз. Мәссаған! Мынау біздің батырлар ғой. Мәссаған. Мә, желаяқ. Таулар. Ей, Батырхан. Аны қара, Асан. Ей, бұл кім ол, Батырхан? О, Самұрық, сәлем! Балапандар, сәлем! Мә, ана балапандар, самұрықпыз. Өтеміз, жеңіске жетеміз. Өйткені біз батырмыз, батылмыз. Көп әлі күшіміз, біздерді досыңыз. Осынау әлем біздің достарымыз. Биікке самғаймыз, арманды жалғаймыз. Әлемді түгел кезек жарлаймыз. От лауласын оңымыздан, дауыл соқсын солымыздан. Ешқайда шегінбей, ешқашан жерінбей, заулаймыз қиындыққа берілмей. Суға да батпаймыз, отқа да жанбаймыз, бетке алған жолымызда таппаймыз. Туымыз желбіреп, көзіміз мөлдіреп, батырға айналамыз. Шешім.